Sağ olun. Bizim kilise dersimizde 10 zanlı және 2 қозаңдармен жалғастырамыз. Электр қозғалғыш көзі не ие? Тізбек бөліктері үшін 10 заңға тоқталайық. Бұнда балдар бірінші суретке көңіл аударайық. Тізбектің А, Б және С, Д екі бөлігін қарастырайық және олар үшін тоқтармен кернеулердің оң бағыттарын ескеріп теңдеулер құрып жіберетін болса, яғни біз бұндағы фи а плюс нүктесі бар жердегі потенциал, яғни ол тең болады фи б төбелес нүктесі бар е бір төбелес нүктесі азайтылған е бір төбелес нүктесі бөлген эр бір. Сәйкесінше у а б төбелес нүктесі бар жазатын болсақ, онда ол фи а минус фи б тең е бір минус е бір эр бірге. Фи с нүктесіндегі не потенциал, ол фи д қосылған е екі минус е екі көбейтілген эр екі. Ары қарай өрнегімізді түрлендірейік, яғни мына теңдіктен и бірді көрсетіп қоятын болсақ, ол е бір жағы уабы бөлінген эр бір. Мынан ары қарай түрлендіретін болсақ, бұл жерде екі өз нүктесі бар, бұл тең болады плюс минус е плюс минус у. Яғни мына бірінші өрнек бұл мына екі жағдайды біріктіріп келген кезде алған өрнегіміз. Электр қозғалғыш көзі бар тізбек бөлігі үшін Ом заңының аналитикалық өрнегі болып табылады. Яғни тізбек бөлігіндегі тоқ бөлік ұштарындағы кернеумен электр қозғалғыш күшінің алгебралық қосындысының тізбек кедергісіне қатынасына тең екен. Барлық электр тізбектері біз білеміз Кирхофтың бірінші және екінші заңдарына, немесе ережелер деп айтамыз кейде, бағынады. Осы Кирхофтың бірінші ережесін екі түрде өрнектеуге болады. Бірінші, сұлбаның кез келген түйінінде, яғни төменде сұлба көрсетем, мен сұлба тұр, иә, сұлбаның кез келген түйінінде тоғысатын тоқтардың алгебралық қосындысы нөлге тең болады. Яғни тоқтардың алгебралық қосындысы деген мағына. Екінші қандай өрнектер болады? Екінші түрде кез келген түйінге ағып кіретін тоқтардың қосындысы алгебралық қосындысы, немесе түйіннен ағып шығатын тоқтардың қосындысына тең. Түйіндеп біздер балдар түйіндеп саны үштен кем емес сымдардың қиылысу нүктесі болатынын білеміз, иә. Мына суретте, екінші суретте көрсетілген сұлбада түйінге ағып кіруші тоқтардың оң таңбалы деп, яғни ағып кіруші тоқтар мені и бір кіріп жатыр, мына жақта жи үш кіріп жатыр, осылардың таңбасын оң деп, ал шығушы тоқтарды теріс деп қарастырсақ, онда мана бірінші өрнектеуге сәйкес біз мына өрнекті аламыз. Яғни и бір мен жи үш бізге кіріп жатыр, біз жаңа оны келісіміміз бойынша кіріп жатқан тоқтарды оң деп қарастырамыз дедік, ал шығып жатқан тоқты, яғни екіні теріс деп қарастырамыз. Сонда бұл өрнекті былай жазуға болады, иә. Ал екінші өрнек дегенімізге сәйкес, яғни бұны әрі қарай түрлендіре салсақ та болады, болмаса екінші өрнектегі алгебралық қосындысы и бір
кіретін топтардың қосыны шығатын топқа тең деген өрнекті байланыс жазатын болсақ, онда E1 қосылған G3 тең E2-ге болмаса, мынадан E2-ні тапсақ та осы өрнек шығады, иә? Енді осы физикалық түрде Кирхофтың бірінші заңына сәйкес зарядтар қозғала отырып, қандай да бір күйінде жинақталмайтынын білеміз. Кирхофтың екінші заңын екі түрде өрнектеуге болады. Яғни бірінші заңы сияқты екінші заңында екі түрде өрнектеуге болады. Оның біріншісі кез келген тұйық контурда кернеулер түзулерінің алгебралық қосындысы сол контур бойындағы электр қозғалтқышының алгебралық қосындысына тең болады. Яғни кернеулеп отырғанымыз не? Ток пен кедергінің көбейтілісі алгебралық қосындысы, яғни бұл жерде индекстер k бірден n-ге дейінгі сандарға алды, иә? Тең болады. Сумма ек электр қозғалтқыш күші бұнда k бірден бір m деген санға дейін қабылдайды. Әрбір қосындыға кіретін қосылғыштар олардың бағыттары контурды айналу бағытымен сәйкес келсе қосындыға оң таңбамен, ал егер бағыттары сәйкес келмесе теріс таңбамен кіреді. Контурды отырғанымызды білмей мынада мысалға біздер екі контур қарастыруымызға болады, иә? Бірінші контур міне, екінші контур міне. Кейде бүйтіп жалпы үшінші контурды да қарастырамыз. Контур деп тізбектің элементтерден тұратын тұйық бөлігін айтады екенбіз. Яғни міне тұйық бөлік мынау элементтерден тұратын осы контурлар болып табылады. Бұлар енді Ом және Кирхоф заңдарының электр тізбектерін есептеуде қолданылуына тоқталайық. Кирхоф заңдарын сұлбаның бұтақтарындағы топтардың мәнін табу үшін қолданады. Сұлбаның барлық бұтақтарының санын V десек, V деген бізді бұтақтың орысшасы ветва деп аталады, соның бірінші атауы V деген. Топ көздері орналасқан бұтақтар санын V тоқ деп айталайық, және түйіндер санын игірік деп белгілейміз. Әрбір бұтақта өз тоғы ағады. Яғни әрбір бұтақты оқығанда міне мына мысалға мына бұтақта үйбір өзінің тоғы ағып жатыр, мына бұтақта екі өзінің тоғы ағып жатыр. Топ көзі бар бұтақтардағы тоқтар белгілі болғандықтан белгісіз тоқтар саны V азайтылған V тоқ деп аламыз. Теңдеулер құру алдында мыналар таңдап аламыз. Бұтақтардағы тоқтардың оң бағытын таңдап, оларды сұлбада белгілейміз. Кирхофтың екінші заңы бойынша теңдеулер құру үшін контурларды айналу бағытын белгілейміз. Сызықтық тәуелсіз теңдеулер алу үшін Кирхофтың бірінші заңы бойынша саны бірге кем түйіндер санына тең теңдеулер құрамыз. Яғни мана игірік деп белгілесек, теңдеу саны игірік азайтылған бір. Алдыңғы теңдеулерді қосындылағанда алынатын болғандықтан соңғы игірік игірігінше түйін үшін теңдеу құрылмайды. Кирхофтың екінші заңы бойынша бірінші заңға сәйкес құрылған теңдеулер санына кем тоқ көздері жоқ бұтақтар санын B минус BTK деп мана белгіледік қой. Олардың теңдеулері құрады. Яғни осы айтқандарымызды формула ретінде жазатын болса, жақшаның ішінде V азайтылған VTK, ол азайтылған, жақшаның ішінде Y азайтылған бір тең болады. V азайтылған VTK минус Y плюс 1 дейін. Әрі қарай жақшаның ішінде бөлінеді. Кирхофтың екіншісі заңы бойынша теңдеулер құрғанда топ көзі орналасқан бұтақтан басқа бұтақтардың барлығы қамтылады. Себебі кері орналасқан жағдайларда теңдеулерге шексіз үлкен құрамалар кіріп, олардың шешімін табу
мүмкін болмай кетеді. Хилкоптың екінші жаңа бойынша, теңдеуге құрғанда, әрбір жаңа контурда алдыңғы теңдеуді құрған контурларға кірмеген ең болмағанда бір бұтақ болуына ұмтылады. Мұндай контурларды шартты түрде тәуелсіз контурлар деп атайды. Бұл шарт міндетті шарт емес, бірақ жеткілікті шарт болып табылады. Сондықтан оны әр уақытта орындай бермейді. Мысал ретінде үшінші суретті көңіл аударатын болсақ, осы үшінші суретте бейнеленген электр тізбегі үшін теңдеулер құрайық. Теңдеулер құрайық. Так. Тізбек бұтақтарындағы тоқтардың бағытын еркін қалындап, яғни не бірінші бұтақтарды бізде, не бір бұтақ осыдағы тоқтардың бағытын біз еркін қабылдап, және міне А, Б және С түйіндері үшін Кирхофтың бірінші жағдайы бойынша теңдеулер құрып көрейік. Яғни А, Б, С түйіндері үшін. Яғни бұл жерде қандай тоқтар келіп отыр? И1, И2, И3. Алдымен осы қос тоқтардың қосындысын нөлге теңестіреміз, иә? Бірінші сұрағы бойынша. Енді ары қарай қарайық. Мына жерде тағы бір бұтақ бар. Бұл бұтақта бізде И5-ші тоғағы бар. Және мына жерде бұтақты қарайтын болсақ, мына МН түйіндеріндегі. Бұл жерде И 4-ші тоғағы жатыр. Яғни қарайық. И 5 пен И 4, И 5 бүйтіп келеді. И 4 неқтан шығып кетіп жатыр. Міне, екеу И 1-ді тоғысып тұр, мына жерде. Сондықтан міне И 5-ші міне тұр. И 1-ші, И 4-ші. Және мына жерде И 2-ші тоққа көңіл аударайық, және мынада И 6-ші тоққа көңіл аударайық. Осыларды осы сәйкес түйіндерге байланысты Кирхофтың бірінші заңын пайдаланып былай жаза аламыз. И 5 тең болады, И 1 қосылған 4, И 4 тең болады, И 2 қосылған И 6. Енді байқайтын болсақ балдар, мына осы недегі контурларымызға көңіл аударайық, иә, суреттегі. Яғни А. Амыз қайда бұсын. А. Д. Р. Б. А. Яғни, нөл контур. Нөл контур. Нөл контур қарайық. Осыған көңіл аударатын болсақ, мына бұның бойында міне Е бірінші электр қозғалыс күші тұр. Сондықтан осы контур үшін біз мына теңдеуді құра аламыз. Яғни Е бір тең болады. И бір, Р бір, И бір азайтылған Р үш, И үш қосылған Р нөл де бір, не И бесінші. Енді Б, А, С, Л, Д, Р, Б контурын қарастырайық. Яғни мына контурды қарастырып тұрмыз. Мына контур. Осы контур бойынша біздер мына формуланы ала аламыз. Яғни Е1 азайтылған Е2, бұлардың бойында мына екі электр қозғалыс күші бар. Тең болады Р1 көбейтілген И1, азайтылған Р2, И2, қосылған Р0 де бірінші И 5-ші, қосылған R 0-де 2-ші, қосылған И 6-ші. Енді мына контурды қарастырайық. B, M, N, C, A, B. Мына контур. Бұл бойынша да біз Кирхофтың заңын пайдаланып жаза аламыз. Яғни 0 тең болады. Минус R1, И1 қосылған Р2, И2 қосылған Р4, И4. Осы келтірілген 6 теңдеуден тұратын теңдеулер жүйесін шешу арқылы
elektr dizbirinin toklarındagı tokları anıktay alamız. Şimdi osu zansızlıkları paydalanıp potensial diagrama salı akuuna otarayı. Yani potensial diagrama deyip potensialdık dizbektin kanday da bir bölüğü boyunda, nemese tuyuk kontur boyunda taralı grafiğini aytar. Ya. Abscissa osine bizler necede karay? Biraz tümünde suret var. Osunda abscissa osine kanday da bir nükleden basıp kontur boyunda kedergiler kontur boyunda kedergiler mınav. Abscissa osu boyunca bir nükleden basıp kontur boyunda kedergiler al adenata osu boyunca adenata osu boyunca adenata osu boyunca potensialda uçup salınır. Dizbek bölügünün nemese tuyuk kontürdün dizbek bölügünün nemese tuyuk kontürdün her bir nüktesine potensial diagramada öz nüktesi sekiz kelet. Mesela mine A, E mına nüktelerge özüne sekiz mına kontür dizбегдеги нүктөлөргө секиз потенциалдарда да өз нүктөлөрү секиз келет. Яны мына сүрөттүн А жагдайына көңүл аударайык. Төртүнчү сүрөттүн А жагдайында келтирилген сулба үчүн потенциал диаграмма салгын тартибин карастырайык. Мисал иретинде A, B, C, E, A үчүн потенциал диаграмма салайык. Яғни биздер берилген алар деп айтайык, мына жогоруда казыр карап жүрсөк E 2 бизде 64 вольтка тең болсун, R 2 4 омга тең болсун, R 3 ол да берилген болсун, 3 омга тең, R 4 де берилген 1 ом және ток 2-ші берилген 15 ампер және 3-ші ток 1 ампер. Осыны шешейік. Яғни шешіп көретін болсақ, контурдың қосынды кедергісін есептейміз. Яғни төмендегі суретке қарап, біз мына кеңдікті жаза аламыз. Яғни мына кеңдікке қарап, яғни 4 қосылған 3 қосылған 1 тең болады 8 ом. Енді абсцисса және адената осьтері бойынша масштаб қабылдаймыз. Яғни төменде көрсеттік суретте кез келген бір нүктенің потенциалы 0-ге тең деп қабылдап, мысалы А нүктесінің потенциалы фи А 0-ге тең. Бұл нүктені диаграммада 4-ші В суреттен қарайық. Ол жағдайда потенциал 0-ге тең. Фи не? Яғни координатты бас нүктесіне орналастырып тұрмыз. Сонда В нүктесінің потенциалы, В нүктесінің потенциалы суретке қарайтын болса, міне В нүктесінің потенциалына көңіл аударайық. Ол тең болады төменде көрінбей тұрған. В нүктесінің потенциалы фи Б тең болады. Яғни фи А қосылған 2 4-ші ол тең болады фи А азайтылған 6 міне 60 яғни минус 60 вольт. Мына жақта бізде потенциал бар еді. Так, оның координаттарына сәйкесінше x тең 4 y тең болады минус 60. С нүктесінің потенциалына сәйкесінше сөйтіп жазсақ ол тең болады фи С. Ол фи Б қосылған Е2 үлкен Е2. Оның бәрі бізде қосып баратын болсақ 4 вольтқа тең болады. Оның координаталары яғни x тең 4 және y тең 4. Е нүктесінің потенциалын жазайық. Сол сияқты бұл фи Е не тең болады фи С қосылған и 3
Және көбейтілген 4. Осының бәрін есептейтін болса, онда 4 минус 1 көбейтілген 1 тең болады 3 вольт шығады. Оның координаты мен x тең 5 және y тең 3. A нүктесінің потенциал сәйкесінше фи A тең болады фи E қосылған y үш r үш. Яғни 3 азайтылған 1 көбейтілген 1 көбейтілген 3 тең болады 0 вольт береді. A бұрышының абсциссы осіне еңкеуі. Бұрышының альфа 1. Міне. Альфа тангенсі Y-ге пропорционал. Ал CE. CE. Түзуінің еңкеуі бұрышының альфа 2. Міне, өзінде кішкентай көрінбей тұрған альфа 2. Тангенсі Y-ге пропорционал. Сонда тангенс альфа тең болады. IMR. Бөлінген mf деп жаза аламыз. Мұнда mr деп отырғанымыз x осиндегі және y деп отырғанымыз mf деп отырғанымыз y осі бойынша масштабтар. ABC-ның абсциссы осіне еңкеуі бұрышының альфа 1 тангенсі y2-ге пропорционал. Ал CE-ның еңкеуі бұрышының альфа 2 тангенсі y3-ге пропорционал. Оларды сәйкесінше осылай жасаймыз. Тангенс альфа тең болады EMR. Мұнда MR және MP жаңа айтқандай X және Y көрсеткіштер бойынша масштабтар. Әрбір келесі нүктенің потенциалын алдыңғы нүкте потенциал арқылы есептегенде R кедергісі арқылы өту бағыты тоқ бағытының сәйкес болса, онда ол нүктенің потенциалы минус таңбасымен, ал кері жағдай плюс таңбасымен алынады. Мысал ретінде 4-ші суреттегі жүзбек үшін қуаттар балансын құратын болса, онда ол мынаны берте е1 минус 2 2 тең болады. Отырғанымыз r1 e1-дің квадраты қосылған r2 2-нің квадраты қосылған жақшаның ішінде r3 қосылған 4 бөлген e3-тің квадраты. Айнымалы тоқ үшін энергияның сақталуы заңына сәйкес барлық берілетін активті қуаттардың қосындысы барлық генератордан тұратын генералдың тұтынатын активті қуаттардың қосындысына тең. Яғни мына өнең арқылы жаза аламыз. Қуаттардың қосындысы не? Сумма и квадрат бөлген м к кадр одан бірден нге дейінгі сандарға алдық. Бұл сумма е к бөлген и к кадр бөлген косинус фи. Мында к деп отырғанымыз бірден нге дейінгі сандарды қабылдайды.